Саламатсызбы, Гауһар Ниязқұловна. Мен ПКБ 0119 группасының студенті Ортай Альбина. Осы қашықтан оқыту бойынша 9-шы тәжірибелік сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі тәжірибелік сабақтың тақырыбы ас қорыту жүйесінің ағзалары, әртүрлі жастағы балалар мен жасөспірімдегі жастық ерекшеліктері. Және де осы ас қорыту жүйесіндегі ауыз қуысы, еріндер, қатты таңдай, жұмсақ таңдай, тістер, тіл және ауыз қуысының бездері мен жұтқыншақ өңештерге тоқталатын боламыз. Негізгі ас қорыту жүйесі негізі ас қорыту жүйесі екі бөлімнен тұрады. Бүгінгі тақырыпта біз тек қана бірінші бөліміне тоқталатын боламыз. Олар бірінші бөлімде ең алдымен бетте ауыз саңылауы рима орис, ашылатын ауыз саңылауы кав морис, және де осы ауыз қуысынан кейін арын қалтасы истисмус фаукиум және жұтқыншақ фарангуске, өңешке, және де асқазан, жіңішке шек пен тоқ шекке, және де одан ары қарай артқы өтіспен ануспен аяқталады. Бүгін осы тақырыптарға тоқталатын боламыз. Ас қорыту мүшелері үшке бөлінеді: түтікшелі, паренхиматикалық және ерекше құрылысты мүшелер. Түтікшелі мүшелерге жұтқыншақ, өңеш, асқазан, жіңішке шек, тоқ шекті және өт қабын жатқызуға болады. Ал паренхиматикалық мүшелерге бауыр, ұйқы безі, ауыз қуысының бездері және ерекше құрылысты мүшелерді, яғни тіл мен тісті жатқызуға боламыз. Ауыз қуысы кавита орис. Ауыз қуысы негізінен ең алдымен ауыз кіреберісінен вестибулум ористен кейін меншікті ауыз қуысынан кавитес орис проариадан және ауыз көкетті диафрагма ористан және қатты таңдай палатиум доримнан және жұмсақ таңдай палатиума моледен тұрады. Осы жоғарғы және төменгі еріндерден лабиум супериит және лабиум инферисен, ең соңғысы аран фаумисен тұрады. Келесі от букка. Осы от ол ауыз қуысының кіребесінің сыртқы бүйірінің қабырғасын құрауға қатысады. Осы от терең қабығы от бұлшықеттерінен, яғни мускус баксинатордан, ал сыртқы беті яғни орт майдан корпус арис букаядан тұрады. Осы ауыз қуысының меншікті бөлімі кав морис прорея, ол жоғарғы жағынан жұмсақ және де қатты таңдаймен ауыз қуысының меншікті бөлімі кав морис прорея, ол жоғарғы жағынан жұмсақ таңдаймен, ал төменгі жағында жоғары жағында жұмсақ және қатты таңдаймен, ал төменгі жағында ауыз қуысының диафрагмасын құраушы төмен жақ тіл асты бұлшықеттің бүйірімен, тістермен және қызыл аралығында орналасады. Осы ауыз қуысының құрамына тіл, дорзум лингуая, және де тістер, тістер, және де бадамшалар жатады. Және де осы ауыз қуысының сілекей бездері де жатады. Таңдай палатинум, таңдай құрылысы және атқаратын қызметіне қарай олар сүйектік таңдай немесе қатты таңдай деп атайды. Осы қатты таңдай, бұл қатты таңдай жоғары жақ сүйектің таңдай өсіндісі және де процесс палатинум максиллария. Және де осы таңдай сүйегінің горизонталды табақшасына ламина горизонталь палетеден және таңдайының көлнегінің қатпырсасы плекая палатинум трансверсте тұрады. Осы қатты таңдай, ол жоғары жақ сүйектің таңдай өсіндісі. Процесс жұмсақ таңдай, ол палатиум моле. Осы жұмсақ таңдайдың артқы бөлігінде бақтан тілшік бөлімі, тілшік бұлшықеті, мускус тілшік бұлшықеті, және де таңдайлық несінен пердесі белоиум палатинумнан және таңдай тілшігі ибалума палатинадан, және де таңдай тіл доғасы аркус палатогласистан, және таңдай тіл бұлшықеті мускус палатогласистан, және таңдай жұтқыншақ доғасынан аркус палатофарангустан, және де жұтқыншақ бұлшықет
таңдай жұтқынша ақ бұлшық етінен, мускус парангустан тұрады. Тістер дентис, ол негізі тіс сауытынан. Осы тіс сауытының сыртқы бетінде эмальдан тұрады. Энамелюм және дентинумнан, дентинан, кавитус короналистен, және де осы пульбадан, тіс пульбасы, пульба дентистан, және тіс мойыннан, және де радис дентис, радис дентистен тұрады. Яғни радис тіс түбірінен тұрады. Осының құрылыстаны жеке-жеке тоқталатын болса, тіс сауыты, карандид дентис қызыл ектен кенгуа жоғары жағында орналасады. Осы тіс сауытының тілдік бетінде фасис лингалистен тұрады. Және де түйісу беті фасис контактистің алдыңғы артқы бетінен және қабысу бетінен фасис салис ажыратылып отырады. Тістің түбірі, яғни тістің түбірі радис дентис, оның сыртқы пішіні конус тәріздес, мына сыртқы пішіні конус тәріздес болып келеді. Және де ол жоғарғы жақ сүймен және төменгі жақ сүйегінің ұяшықтарының өсінділеріне өзі жақ сүйектерін өткен кезде өзі ойықшалары болатын еді. Сол ойықшаларда кегізіліп тұрады, яғни алвея денталистен. Яғни алвея денталистен тұрады. Денталистің ішіне кіріп тұрады. Әрбір тістің бірі немесе үш түбірі ажыратылып отырады. Осы тіс түбірінің ұшында, яғни тіс түбірінің ұшында апекс радикалс тіс ұшының тесігі форамен апекс дентистен тұрады. Келесі тіс мойны, тіс мойны колум дентис. Осы тіс сауытының түбірінің аралығында, осы тіс сауытымен осының аралығында орналасады. Осы кавитус короналис, мына жерде кавитус короналис болады. Кавитус короналисін. Сыртқы қабаты эмальдан, ортаңғы қабаты дентиннен тұрады, және де цементті қабатынан тұрады. Осы негізгі пульва қабаты дентинум, эмаль қабаты, энамалюм, дентин қабаты, дентинум, және де цементті қабаты, цементум. Тістер негізі құрылысына байланысты күрек тістері дентис инцизуви, және тістер дентис конуми, кіші азу тістері дентис премалистен, және үлкен азу тістері дентис моларистен тұрады. Енді сүт тістеріне тоқталатын болсақ, осы сүт тістері жоғарғы тістері ең алдымен орталық күрек тістері шығады. Ол 8-12 айда шығады. Және де осы сүт тістердің түсуі, осы орталық сүт күрек тістердің түсуі 6-7 жасында түседі. Және де келесі бүйрек күрек тістері, және де олар 9-12 айында шыға бастайды. Ал ит тістері осы 16 және 22 ай аралығына шыға бастайды. Осы бірінші азу тістері 13 және 19 ай аралығына шығып, 9-11 жылдарында түсе бастайды. Осы екінші азу болатын болса, ол 25-33 ай аралығында шыға бастайды да 10-12 жасында түсе бастайды. Тіл, лингва, ол бұлшықетті мүше. Бұл жақ тіл астылық бұлшықетінен, және де тіл асты безінен тұрады. Және де осы тіл ауыз қуысының сілекей бездерінің секрет арқылы ұнтақталған. Және де бұл тіл ұшынан апекс лингуанеден, тіл денесінен, корпус лингуанеден, және де радикс лингуанеден, тіл түбірінен, және тіл жиегінен тұрады. Марго лингуанеден тұрады. Осы
тілдің шырышты қабығының бүртіктеріне ол тілдің жіп тәрізді, конус тәрізді бүртіктері, конус тәріздісі, papilla liformis it, papilla consae, тілдің бүкіл тәріздерде бетін шауып тұрады. Енді келесі тілдің төменгі бетіне тоқталатын болайық. Ол шашақ тәрізді қатпарда, плика фимбратадан, шашақ тәрізді қатпар, және тіл жүгеншегінен френола лингуанина, тіл жүгеншегі. Және де тіласты бірлігі каринкула сублингуалистен, тіласты бірлігі. Және де тіласты қатпары публика осы тіласты бірлігіне жалғасып кетеді. Тіласты қатпары плика сублингуалистен тұрады. Енді тілдің меншікті бұлшық етіне тоқталатын болса, ең алдымен тілдің жоғарғы бойлық бұлшық еті. Musculus longitudinalis superior, тілдің жоғарғы бойлық бұлшық еті. Келесі тілдің вертикалды бұлшық еті. Musculus verticalis linguaeдан, және де тілдің көлденең бұлшық еті. Musculus transversus linguaeдан тұрады. Және де төменгі бөлігі Musculus longitudinalis inferiorдан тұрады. Осы меншікті бөлігіне тұрады. Ауыз қуысының сілекей бездері, ауыз қуысы екіге бөлінеді, үлкен сілекей бездері және де кіші сілекей бездері. Үлкен сілекей бездері олар шықшат бездері, гландула паротидиядан, және де төменгі жақ сүйек сілекей бездері, гландула субмандибуларистан, және де тіласты бездері, гландула сублингуалистен тұрады. Ал сілекей бездері, кіші сілекей бездеріне ерін, гландула лабиале, және де орт, гландула букалис, үлкен азулық сілекей безі, гландула маларис, және таңдай гландула палатинадан, және де тіл, олар гландула лингуалистен тұрады. Ауыз қуысында үлкен сілекей безіне тоқталатын болсақ, яғни үлкен сілекей безіндегі шықшытқа тоқталайық. Шықшыт безі гландула паротидия. Осы ол төменгі жақ сүйек асты безінен, гландула субмандибуларистан, және де тіласты безінде гландула сублингуалис. Жұтқыншақ парангус. Жұтқыншақтың үш бөлімін бөлетін боламыз. Мұрындық бөлімі, парс назалис, ауыздық бөлімі, парс оралис, және де көмейлік бөлімі, парс лангунгея. Жұтқыншақтың бұлшық еттеріне тоқталатын болайық енді. Жұтқыншақтың жоғары қысқыш бұлшық еті. Musculus contracturi pharyngus superior. Және жұтқыншақтың ортаңғы қысқыш бұлшық еті. Musculus contracturi pharyngus mediustan. Жұтқыншақтың төменгі қысқыш бұлшық еті. Musculus contracturi pharyngus inferiorдан тұрады. Жұтқыншақтық жік фарангустан, және де біз жұтқыншағынан, Musculus styloideusдан, және түттік жұтқыншақ бұлшық етінен, түтікше бұлшық етінен, және де осы түтікше бұлшық етінің жігінен тұрады. Өңештің мойындық бөлімі ол парс сервиларис, яғни ол алтыншы мойын омыртқасы мен екінші кеуделік омыртқаның арасын құрайтын. Және де бұл бөлікте ол кеңірдекпен бүйір қапталына жалғасып ұйқы артериясымен артерия кориткус коминус, және де қайрылмалы көмей нервімен кеуделік бөлігі, яғни парс зорахика, ол екінші кеуде омыртқасынан басталып, 10-шы кеуде омыртқасынан аяқталады.
Және де үшіншісі парс абдоминалис, іштік бөлігімі. Ол осы 10-ші мен 11-ші омыртқа аралығынан басталып 12-ші омыртқадан аяқталады.